қайырлы күн достар жағдайларыңыз қалай бүгін бір қызық тақырыппен бөліскім келіп отыр әсіресе мына қазақ тілді аудиторияға түсініксіздеу тақырып түсініксіздеу дегеннен гөрі шатастыратын тақырып деп айтсам дұрыс болатын шығар өйткені біздің қазақ тілді аудитория көбіне мысалы мына бір дүниеден шатасып жатады бір жерлерде болмыс түріне im not болад ма жоқ әлде i днт бола ма немесе дo мысалы өздеріңіз ойлап көріңіздер иә мысалы сен студентсің ба деген ай студент болады ма д студент ма немесе сенің қарның аш деген Do you hungry болама ма или you hungry бола ма яғни yani, қай жерде ды қою керек қай жерде дауnнты қою керек қай жерде тубиді қою керек соны шатастырып жатады соны мен бір түсіндіргім келіп отыр бүгінгі яғни yani, сабақтың аты етістік немесе сын есім не үшін олай қойғанымды қазір түсінетін боласыздар достар мысалы ойланып көріңіздер иә мысалы бізде ағылшын тілінде мысалы hungry деген етістік бар hungry деген қарны аш деген мағына мысалы біздің қазақ тілінде айтқан кезде оны етістік болады бірақ ағылшындарда ол хангри деген негізі сінесін сінесін болғандықтан ол не істейді тубимен жүруі керек мысалы қарайық мысалы hungry hungry деген hungry деген яғни не ә, ол қарнаш деген сөз hungry hungry қарны мыслы қазақ тілінде айтатын болсақ менің қарным ашып тұр деп етістік қылып жібереміз ғой а оларда hungry сөзі қарны ашу а аш болу мағынасында ғой аш болу десек те етісік аш деу керек ол қандай аш яғни мысалы мағынасы негізі аш болу яғни қарны ашу болғанымен бірақ ағылшын тіліндегі мағынасы бұның яғни сын есім сондықтан да бұл немен жүреді түбемен жүреді яғни мысалы менің қарным аш деп айтатын болсаңыз i am hungry деп айтасыз түсінікті ғой естеріңізде ма мысалы егер бұл етістік болғанда мен алдыңғы сабақта өткен естеріңізде болса етістік болғанда мен ұм, просто алатын едік мысалы work деген етістік и i work етістіктің өзін ғана қо төбеді қоюдың қажеті жоқ бірақ бұл жерде бұл сінесін болған үшін біз төбе қоюымыз керек енді қарайықшы тағы одан кейінгісі бұл бір деп қояйық бұл бірінші дүние енді екіншісі hmm. екінші сөз бізге келетіні сәт сәт сөзі мұңды деп аударылады мұңды яғни көңіл күйі жоқ мұңды мағынасында сәт мұңды мысалы i am sad мысалы менің досым деп айтатын болсаңыз My friend осы жерде ту би керек бізге My фрiендтің to be қандай болады My friend деген кім деген сұраққа жауап беретін болсақ My friend деген ол яғни he немесе she. иә қыз немесе ұл He болатын болса да He болатын болса to be is болады my friend is sad енді үшінші үшінші үйреткім келіп тұрған сөз ол үшінші үйреткім келіп тұрған сөз ол board іші пысқан мынандай бір асылыс жазған жаман екен өу ғой мынау ортада Board. бор деген яғни іші пысқан іші пысқан яғни менің ішім пісіп тұр деп айтасыз я, түсінікті мағына сондай болады бірақ ағылшын тіліндегі board сөзі ол сын есім соны естен шығармайықшы псқан төртінші сөз сізге керек сіз оны етістік ә, деп ойлап жүріңіз мүмкін ағылшын тілінде бірақ ол сын есім ол thirsty яғни кіреген мысалы біздің қазақ тілінде біз шөлдеп тұрым деп айтамыз ғой ә, бірақ ағылшын тілінде шөлін кіреген яғни сын есім мағынасында жүреді мен не үшін сын есім мағынасында жүреді деп адырым өйткені ол яғни ол жерде бұны, бұл сөзді қолданғанда сіз тубиді қолдануыңыз керек деген мағынада ә, мысалы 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 айтайық ол шөлдеп тұр десе he is thirsty одан кейінгі сөз қолданамыз одан кейінгі сөзді мысалы бақытты мен бақыттымын деп яғни мен қандаймын сын есім мағынасында қолданады мен қуанып тұрмын деп етістік қылып жіберуге болмайды да яғни ағылшын тілінде happy сөзі яғни бақытты көңілді мағынасында деп аударылады ә, мысалы my wife менің әйелім бақытты is happy одан кейінгі ә, есім ә, тағы тарет tire шаршаңқы мысалы мынадай нәрсе ғой достар менің бір түсіндіргім келіп тұрғаны мына нәрсе егер оны сіз ағылшын тілінде яғни етістік деп ойласаңыз ол былай болуы керек еді ғой ай tiret дей салуыңыз керек еді ғой иә бірақ өйткені i work сияқты да немесе i сияқты просто өз етістікнің өзің қою керек бірақ бұл шаршап тұрмын деген етістік емес бұл шаршаңқы деген сын есім сын есім болған үшін сіз оған не қылуыңыз керек төбемен қолдануыңыз керек i'm tired енді кешігу мағынасында мысалы ә, late сөзін айт алайықшы late late деген кешігу яғни қазақ тілінде бұл кешігу деп аударылады Әңгімеш жоқ аударылады кешігу деп бірақ ол етістік емес ағылшын тілінде бұл сын есім яғни кешігулі ма немесе кешіккен ба қандай деген сұраққа жауап береді ғой негізі ағылшын тілінде сол үшінде не істейміз мысалы i am late егер бұл етістік болып аударылғанда ағылшын тілінде бұл i late болуы керек ет. бірақ ол дұрыс емес өйткені өйткені бұл төбеймен жүреді яғни бұл сын есім достар түсіндіре алдым деп ойлаймын бүгінгі сабақты Мысал енді бір тест күйінде бір жасап көрейін әдейі бір түсінікті болсын ә? оны былай да ағылшындар былай бөледі оны Дү қоятын жер ма? жоғалды жоқ әлде тубе деп бөледі оны Ө, мысалы көрейік істеп мысалы былай мен мен шөлдеп тұрған жоқпын міне ай дейміз да сізде екі вариант бар біреуі am, not, біреуі don't. ал негізгі сөз негізгі сөз шөлдеп тұру яғни thirsty бағана жоғарыда жазып кеттік иә thirsty енді қараңыз i'm not thirsty, i don't thirsty қайсысы болады ойланып көрейік ді аударсақ шөлдеу деп бірақ бағана өтіп кеткендей бұл ағылшын тілінде сын болғаны үшін қай вариант қай дұрыс i not thirsty деген дұрыс өйткені ол ағылшын тіліне сын есім аударылады бұл бірінші тестіміз ә? енді екінші бір тестті жасап көрейік мысалы бындай нәрсе мен футбол ойнамаймын. футбол. қай вариант дұрыс деп ойлайсыздар i not play футбол бола ма i don't play футбол бола ма футбол ойнау деген ол етістік міне етістік болғаны үшін қай вариант дұрыс Don't варианты дұрыс өйткені ол сын есім емес қой Үм, достар бір керемет ережемен түсіндірейін осы тұста дәл осыған қатысты яғни яғни don't деген бізге көмекке дүмен, don't көмекке қай кезде келеді мынау сұраулы болған кезде келеді мынау болымсыз болғанда келеді сөзде егер етістік болса етістік бар ма сөйлемде жоқ па соған қарайсыз егер сөйлемде етістік болмаса бізге көмекке be келеді қазір мен осыған байланысты бір тапсырмалар орындап жіберемін сол тапсырмаларды орындағаннан кейін түсінікті болады деген ойдамын жалпы сабақ түсінікті болды деп ойлаймын назар аударғандарыңызға рахмет